Дәрістің тақырыбы жарылғыш материалдарды жою. Дәрістің жоспары. Бірінші. Жарылғыш материалдарды жою. Жарылғыш заттарды жою. Екіншісі. Үшіншісі. Капсул детонаторды сынау. Төртінші. Электр детонаторды сынау. Бесінші. Отқа төзімді шнурды сынау. 6. Еңбекті қорғау, қауіпсіздік техникасы, өндірістік санитария және өртке қарсы іс-шаралар. 7. Жарылғыш заттарды пайдалануға рұқсат берудің тәртібі. 8. Жарылғыш заттарға қараудың жалпы ережесі. Жарылғыш заттарды жою. Жарылғыш заттарды жоюдың негізгі ережелері. Жарылғыш заттарды тек олар сапасыз деп қабылданған жағдайда ғана жояды. Жою. Қазақстан Республикасының төтенше жағдай министрлік инспекциясы хабардар болғанда жүргізіледі. Әр жою жағдайы үшін акті құру керек. Жарылғыш материалдарды жою, жару, жағу, еріту және суда еру арқылы болады. Жару дегеніміз жоюдың әлде қайда жылдам және өнімді әдісі. Жарылуға икемді барлық жарылғыш материалдары жарамды болып келеді. Жою үшін орынды тұрғылықты халықтан және құрылыстан алыс жерді таңдайды. Бір уақытта жарылатын жарылғыш материалдарының саны қауіпсіз арақашықтыққа сәйкес келуі керек. Детонаторды жабық жер астында қорапта жарады. Бұл детонатордың шашылып қалмауы үшін және толыққанды детонациялануын қамтамасыз ету үшін. Жағу арқылы жарылысқа төтеп бермейтін және детонациялану қасиетін жоғалтқан жарылғыш зат жояды. Детонатор мен детонациялау шнурын жағу арқылы жоюға тыйым салынған. Жарушылар жағу кезінде жарылғыш материалдарын толық жанып болғанға дейін қорғаныс панада отырады. Еріту арқылы жарылғыш материалдарын жою ашық теңізде болады. Суда еріту суда тұрақсыз түтінді оқ дәрі мен аммиак селитралы жарылғыш затты жояды. Ерітуді бөшкеде немесе басқа да ыдыстарда жасауға болады. Ерітіндіні орға құяды, ал қалдықты жинап жағу арқылы жояды. Капсул детонатор сынау. Капсул детонатордың жұмысқа жарамдылығын сыртқы көрінісіне қарау арқылы тексереді. Ол үшін базистік қоймаға түскен әрбір партиядан 2 жәшікті ашып, 200 капсул детонаторды алады. Сыртқы көрінісіне қарағанда ішіндегі гильза беті ластану ізін қарайды. Металл гильзада қуыс, жарықшақ және металдың ажыратылған іздерінің дағы. Ал қағаз түрлерінде дульзада қағаздың қабатталуы болмауы керек. Көрсетілген ақауы бар детонаторлар жарамсыз және жойылуға шығарылады. Электр детонаторлар сынау. Электр детонаторлардың жұмысқа жарамдылығын сыртқы көрінісіне қарау арқылы көпірдің бүтіндігін және кедергісінің сәйкестігін тізбектей жалғағанда топпен қопарылуға және патрондағы детонациялануының қозуына сынақ жүргізу. Электр детонаторды сонымен бірге баялатау дәрежесіне сынау. Электр детонаторлар ылғал және дымқыл кен жерлерге арналған. Оларды сынамастан бұрын сулап алады. Электр детонаторлардың кедергісін көпірді өлшеуіш және омметр көмегімен тексереді. Сынақ кезінде электр детонаторлар арқылы өтетін ток күші 0,105 амперден көп болмауы керек. Отқа төзімді шнурды сынау. Отқа төзімді шнурдың жұмысқа жарамдылығын сыртқы көрінісіне қарап және жылдамдыққа толықтығына және бір қалыпты жаңғыштығына сынайды. Сыртқы көрінісіне қарағанда мынадай ақауларды орнатады. Сынақтар мен қабығындағы жарықшақтар, жуандануы, түйінделуі, бұзылған жерлер, дымқылдануы және тағы басқа. Жылдамдық пен толық жануын сынау үшін айналым санының 2% алады. Сыртқы бақылаудан өткен және әр айналымнан 60 см кесіп алынады. Бұл қиындыларды жану ұзақтығын есептеу үшін секундомермен есептеу отырып жағады.
Ол ұзақтық қалыпты шнуры үшін 60-70 секунд шамасында болуы керек. Айналымның қалған бөлігін, толық қандылығын және бір қалыпты жануын тексеру үшін жағады. Жалын оның қабығын теспеу керек және сөнуі болмау керек. Еңбекті қорғау қауіпсіздік техникасы, өндірістік санитария және өртке қарсы іс-шаралар. Жұмысшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жұмыс беруші 2004 жылдың 28 ақпанында бекітілген Қазақстан Республикасының қауіпсіздік және еңбекті қорғау туралы заңына сәйкес жұмыс жағдайын құруға міндетті. Сонымен қатар жарылыс жұмыстары кезіндегі қауіпсіздіктің ортақ ережелерінің барлық талаптары мен нормативтері қатаң сақталады. Осы дәріс бойынша глоссарийлара келетін болсақ, бірінші жару дегеніміз жоюдың әлде қайда жылдам және өнімді әдісі жарылуға икемді барлық жарылғыш материалдардың жарамды болып келуі. Екінші жағу арқылы жарылысқа төтеп бермейтін және детонациялану қасиетін жоғалтқан жарылғыш затты жояды. Үшінші еріту дегеніміз, еріту арқылы жарылыс материалдарды жою ашық теңізде болады. Суда еріту, суда тұрақсыз түтінді оқ дәрі мен аммиак селитралы жарылғыш затты жояды. Төртінші электр детонатор дегеніміз, электр тұтатқыш арқылы байланысқан капсул детонаторды айтады. Және де осы дәрістің толық нұсқасын сіздер электрондық нұсқада және алдыңызда және поштаға салынды. Тағы да қосымша мәліметтерді жүктелінген силабустар арқылы әдебиеттер тізімінен алуға болады. Назар қойып тыңдағаныңызға рахмет.